Ел жаңалықтары Қазақстан Коммунистік Халық Партиясы мәжіліс пен мәслихат сайлауына қатысады. Бұл туралы партияның саяси бюро отырысында айтылды. Қатысушылар 11 қарашада партияның жоғарғы органы комитеттерін жинап съез өтетінін мәлімдеді. Онда партиялық тізімнің сайлауалды тұғырнамасы қабылданбақ. Сайлау заңына сәйкес ол тізімнің 30% әйелдер мен жастар құрайды. Bizde aulduk yani ne kalalık oblastık parti komitetleri üst konferanslarında besinlerde tanıdığı da bizde siyasi sınavı olar üzerinden bağlamaların yani partinin bağlamasının kalay yüzeye gazır oturalı meseleler götürgen ne bağlanıştı biz so kezde tizim kuramız. Ал партияның Батыс Қазақстан облыстық филиалының өкілдері айлық есептік көрсеткіш көлемін ұлғайтуды ұсынып отыр. Әрі 90 сайын өзгертіп отыру қажет дейді. Карантиндік шаралар біраз қиындық тудырып, коммуналдық тарифтер өсті. Айлық есептік көрсеткіш көлемін өсіру әсіресе тұрмысы төмен көп балалы және мүмкіндігі шектеулі жандарға едәуір көмек болмақ.